Алматы облысы әкімінің орынбасары Жақсылық Омар Ильяшан Тугров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің журналистика факультетінің студенттеріне лекция оқыды. Кездесуде қозғалған негізгі тақырып елімізде болып жатқан саяси реформалар мен елбасының жолдауы. Бұдан бөлек Жақсылық Омар журналистика және облыстың даму бағыты жайында да әңгіме өрбітті. Студенттер де көкейінде жүрген сұрақтарын қойып өз ойларын ашық айтты. Бүгінгі күні университеттің журналистика факультетінде 40 студент білім алып жатыр. Оқу орны басшысы теория мен тәжірибені ұштастыру үшін ел жаңа телестудия іске қосылатынына тоқталды. Ал мұндай кездесулер биліктегі азаматтар мен болашақ мамандарының қарым-қатынасының нығаюына сеп болады дейді. Облыстың жағдайын, облыста болашақта қандай бағытта өседі, біздің өндірістер қалай дамиды. Соның бәрін бүгін осы әкімнің орынбасары келіп, журналистпен сөйлесіп, айтып береді. Ол болашақына журналистерге керек. Өйткені осы қоғамның дамуына, қоғамның алда қойған бағыттарға, жетістіктерге жетуі осы болашақ журналистерінде қосатын үлестері көп деп ойлаймыз.